Біз сән салтанаты жарасқан Ақтау қаласындамыз. Мұнда еселі еңбек етіп оқу оқып жатқан азаматтар аз емес. Абай айтқандай, өзіне сенетін, ақылы мен білімі екі жақтаса, қиындықтың бәрін жеңетін озаттар дәл осы қалада. Бүгін сонда еңбек қор, дарынды ұстаз, Рұқсора Асылбай қызымен біз танысамыз. Бірге болыңыздар. Кейіпкеріміз қай жақта екен? Анықтап хабарласып алайық. Қоңырау кетті. Алло. Рұқсора, сәлеметсіз бе? Сәлемет. Қалыңыз қалай? Сәлемет, жақсы. Алла Гаврина Астанадан. Алдын ала хабарласқан едік қой, ұлттық арна, Абай телеарнасы. Біз Ақтауға келіп қалдық, орталық тау деймін. Сіз қай жердесіз, қай жаққа келдік біз? Мен 4-ші Ашағын ауданы, Жартас ауылындамын, Стальная тропа. Аха, теңіздің жағасы демек, иә? Дәл теңіздің жағасында тұрмын, иә. Теңіз мына жақта көрініп тұр бізге. Демек, бір 10 минутта болатын шығармыз. Жақсы, күтейін. Кездесеміз, жақсы. Жақсы. Кеттік. Шіркін, Ақтау деп осын айт. Теңіздің жағасында орналасқан қала, табиғаты болса, түн бөлек, әдемі, әсем. Біздің кейіпкеріміз енді дәл осы жерді бекер таңдамапты, бізді ғашық еткен. Мінекей, Ақтау бірер минуттардың ішінде. Кейіпкеріміз Рұқсора. Мінекей, сәлеметсіз. Сәлеметсіз бе? Жақсы. Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Бізде жақсымыз. Қош келдіңіздер Маңғыстау. Қош көрдік. Иә, Маңғыстау өңірі туралы енді көп естідік, бірақ өз басым бірінші рет жолым түсті. Осы бірер минуттардың ішінде, бірер сағаттардың ішінде десем болады, иә? Өте табиғаттың әдемілігін айта алмаймын. Теңіздің жағасы. Ой, енді бұрындары адамдар армандайтын еді ғой. Қазірде баршылық шығар. Теңіздің жағасында бір үй болса екен деп. Енді сол адамдар жаққан сияқтымын, иә. Мына Ақтаудың жалпы маңғаз елінің желі сізді жібере қоймас. Бау өте жел жағымсыз болса да, сізді тез баурап алып жібергісі келмейді. Қонақжай өте киелі жер дейміз Маңғыстауда. Себебі 362 әулиелі жері бар. Каспий теңізіне көптеген қонақтар келеді түрлі елдерден. Ақтау қаламыз жалпы туристік мекен десек те болады. Мына теңіздің сұлуын айтсаңызшы. Иә. Сөзіңізге қосыламын 100%. Енді теңіздің жағасына серуендеу уақыт бола қоя ма негізі? Әрине, жұмыстан кейін, кешкі серуен, жұмыстан алдын кейде. Көңіл күйің болмаған кезінде осы теңіздің жанына келіп өз дертімді, ішімдегі мұңымды шертіп отырамын. Сағынышымды үйдегілерге деген. Қазір енді сабақ бітпеді ғой әлі? Жоқ, біткен жоқ. Жарты сағаттан кейін сабағым басталады. Әуелі онда мектепке жүрейік, онда кейін тағы қаланы аралаймыз, е? Каспий теңізі мен жұмыс орным таяп тұр. Жап-жақын. Жақсы, кеттік онда. Жүріңіз. Теңіз жағалай кейіпкеріміз қызмет ететін мектепке жол тарттық. Діттеген жерімізге жеткенше Рұқсора бізге өзі, отбасы, туған мекені туралы баяндап берді. Мен Түркістан облысы Жетісай қаласы Қаныш Сәтбаев ауылдық округінде дүниеге келдім. Өзбекстан елінен көшіп келді. Ата әжем КСРО кезінде, әке шешем осы Қазақстанда Түркістан облысы Жетісай қаласында дүниеге келіп білім алды. Нөмірі 20-шы Шәкәрім Құдайбергенов атындағы мектепте, орта білім мектепте білім алдым. Бастауыш сыныпта оқып жүрген кезінде кішкене жабықтау болдым. Гуманитарлық бағыттан гөрі физика, математика және де спорттық жағынан өте жақын болдым. Себебі әкем спортқа өте жақын кісі. Сосын келе мұғалімдерінің көмегімен мектеп кезде сөйлеуді, түсінік айтуды үйрене бастадым орта сыныпта. Ұстаздық мамандыққа құштарлық оянған Рұқсора Асылбайқызы арман мақсатына жетті. Бүгінде Ақтау қаласындағы Нәсіпқали Марабаев атындағы нөмір 7-ші мектеп-лицейінің қазақ тілі және әдебиеті пәні мұғалімі. Рұқсора, енді біз мектеп бітіргелі көп болды ғой. Сіз болсаңыз, әлі де жалғастырып жатырсыз ұстаздық мамандық. Иә, енді орыс сыныптарында қазақ тілін оқытады екенсіз. Шәкірттер қалай? Үлгеріп жатыр ма? Үлгерімдері қандай? Үлгерімдері өте жақсы. Балалардың қызығушылықтары, мемлекеттік тілімізге деген. Әрине бұған себепші болған бірінші мұғалім. Мұғалім қоғамның адамы. Мұғалім саналы ұрпақ болу үшін басты рөл атқаратын адам деп айтсақ болады. Себебі мұғалім балаға тәрбие беру үшін, білім беру үшін бірінші
бірінші орында балаға баланың қызығушылығын оята білуі керек. Баланың қызығушылығын біз қалай оята аламыз? Өзіміздің сөйлеу мәнерімізбен, іс-әрекетімізбен, сырт келбетімізбен біз баланың қызығушылығын оята аламыз. Жалпы мен педагогикалық бағытқа мұғалім болу бұрынғы арманым еді, бірақ тіл маманы емес. Математикалық бағытты таңдап жүрдім. 11-ші сыныпты аяқталарға Алтайға шақ қалған кезде менің қазақ тілі әдебиет пәні мұғалімім Лариса апайым ол кісінің қызығушылығымды жалпы оятуы себеп болды десем болады. Лариса апайым 11-ші сыныпты аяқтап жатқан кезде ОБТ-ға дайындалып жатады. Оқушылардың бәрі 11-ші сыныпта. Сол кезде видеоролик, бейнебаяндар көп көрсететін. Өзге тілді ұлттар қазақ тілінде сөйлеуі, өзге тілді ұлттар қазақ тілі пән мұғалімі болуы маған сол бейнебаян түрткі болды. Сәлематсыздар ма, балалар? Қайырлы күн. Отырамыз. Бүгінгі жаңа тақырыбымыз Абай. Абайды оқы Тәңірқа. 131-ші бетті ашамыз. Ең үлкен қызым. Ата әжені қызы еді. Мектепінің жақсы оқыды. Арқалыққа оқуға түсті 11-ші класстан. Кен грант болып, сұяқы түсті. Ар жақта 4 жыл оқып, кен неге Ақмола облыс Родина ауылда жұмыс істеді 1 жыл. Одан кейін сол Родина ауылында, Родина селосында мен жұмыс атқардым 1 жылдай. Жұмыс атқарып, қазақ тілін пәнін сол жерде. Бірінші жұмыс өтілім қиынға соқты маған, себебі жұмыстың оңайы жоқ, жеңілі жоқ. Сол кезде бүкіл адамға солай шығар, бірінші жұмыс өтілі қиынға соқатын жер. Одан кейін пысықтан етім үйреніп қалды мұғалімдікке. Келесі жылдары Ақтау қаласына құрбымның шақыруымен осы Ақтау қаласына келдім. Осы 2020 жылы Насқали Марабаев атын мектебіне жұмысқа орналастым. Резюме тапсырдым, түйіндеме тапсырдым. Директорымыз қазіргі хабарласты. Сіз консультацияға қабылдандыңыз. Келіңіз сөйлесіп, жұмысқа қабылдады. Алаева Рухсора Салбаевна біздің мектепте жұмыс жасағанына 5 жылға уақыт болып қалды. 4 жылдан астам өте қарапайым адам. Мінезі өте жұмсақ, бірақ өзінің ісінің нық маманы, қазақ тілі әдебиетін жақсы меңгерген және тек қана теориялық білім емес, пән мен педагогикадан практикалық жағынан да балалармен қарым-қатынасы, ата-анамен қарым-қатынасы, әріптеспен қарым-қатынас құру бағыты өте жақсы. Басында аз сағат берілсе де, сынақ ретінде 2 аптада өзімді көрсете білдім. Жан-жақты директорымыз сенімді болғасын, сабағыма кіріп тексерді. Қандай әдістерді қолданам, балалардың қызығушылығы бар ма, өзімнің мамандыққа деген, осы педагогикалық мамандыққа деген қызығушылығым бар ма, соны бәрін жан-жақтан қарастырды. Ол кезде енді конкурс деген жоқ, конкурс бойынша біздер тек осы 2-ші жыл қабылдаватыр. Ол кезде арыз жазып, сағат болған кезде мамандарды ала беретін едік. Сол кезде кезеңге тап болып, Рухсора бізге жұмысқа кірді. Және де ешқашанда бұл менің жұмысым емес, менің уақытым жоқ деген айтып көрмеген. Әр қашанда қандай тапсырма болса да, ол бәрін қабылдап алады. Және де бір ұнаған мінезі, апай маған тапсырма бере беріңіз, мен сол тапсырманы жақсы жасайын, жаман жасайын, бірақ үйренем деген сөздер маған қатты ұнады. Кез келген адамды орта шыңдайды. Айналасындағы жандарға қарап бой түзейді. Жаңа ұжым Рухсораның жаңа дағдыларын қалыптастыруға сеп болды. Ол білім мекемесінен лайықты қызмет қана емес, жан сырын бөлісер, мінезі ашық достарды да молынан тапты.
Мен өзім Ақтау қаласына 2019 жылы көшіп келген болатынмын, Талдықорған қаласынан. Рухсора 2020 жылы қаңтар айында осы мектепке қазақ тілі пәнінің мұғалімі болып келді. Мен дене шынықтыру пәнінің мұғалімі болып 2019 жылдың басына жұмыс жасап жатқан едім. Біздің мектепте соған бір сонымен қатар интегралды сабақ өткізген болатынбыз. Интегралды сабақ деген ол жас мамандардан бірнеше сабақты пәнді қосып, бір ашық сабақ өткізу болатын. Ол кезде дене шынықтыру сабағы, қазақ тілі және информатика сабағын қосып біріктіріп, біз бір үлкен ашық сабақ өткізген кезде Рухсорамен танысып, әңгімеміз жарасып, Рухсора ашық мінезді болғаннан кейін әңгімеміз жарасып, сол дос болып кеттік. Ақтау қаласына келгенде басқа қалаға келсеңіз, үйрен салмайсыз. Сол кезде сізге қолдау көрсететін сіздің қоршаған ортаңыз, ортадағы адамдарыңыз, сабақ беріп жатқан оқушыларыңыз, мұғалімдер, жалпы менің әріптестерім өте жақсы қарсы алды. Бірінші, өзімен де байланысты болды. Өзімнің тез сіңісіп кететінім, директорым, басшымыз әрқашан Гүлден Бейсенбайқызы жастарды басын қосады. Басын қосып, сендер мына бағытта мына жаңадан келген мұғалім, мына жаңадан келген ұстаз араласып, бізге жаңа сабақ, кіріктірілген сабақ берілетін. Сұрамы нағыз қазақи, соланда қазақ тілге жақын. Мен өзім Талдықорғаннан кейін болғаннан кейін қазақша сөйлейтін едім, бірақ былай таза сөйлемейтін едім, себебі мен орысша тілін қосып, солай шұбыртып сөйлейтін болатын едім. Қазақ тілі пәні мұғалі болғаннан кейін ба, мен сол осы үш жылдың ішінде толықтай тәрбиелеп, қазақша сөйлетті Рухсора. Deep grade әдісі, сөздік гол әдісі, біз қазіргі таңда ғаламтор желісінен нелерді жүктеп аламыз, сол бағдарламарды жүктеу арқылы балалардың қызығушылығын оятамыз, сондай әдістер арқылы. Мәселен, бастауыш сыныптар, сөздік әдісі, түсіп қалған әріптер әдісі. Әрине, біз оған не қолданамыз? Интерактивті тақта қолдану арқылы балалардың қызығушылығын оятамыз. Мәселен, түрлі түсті бояулар, түрлі түсті телефон оларға бірінші орын қазір балаларға. Сол себепті интерактивтіп тақта, компьютер арқылы біз жаңа тәсілдерді қолдана отырып, балалардың қызығушын оятамыз. Бос уақытыңызда немен айналысасыз деп сұрайды. Мен бос уақытымда қыздармен, өзімнің құрбыларым, Ақтау қаласында тапқан құрбыларыммен қыдырамын. Бос уақытым кейде жоқ десем де болады. Себебі мен қоғамдық жұмыстармен айналысқанды қатты жақсы көремін. Бұл аймақтағы түрлі этнос өкілдері бір қолдың саласындай селбесіп еңбек етуде. Ұстаным айқын, елдің дамуына қолдан келгенше үлес қосу, ізгі қоғам құру. Маңғыстау облысындағы мәдени ахуалға Ассамблея жастар республикалық қоғамдық бірлестігі серпін беріп келеді. Рухсора Аллаева осы қоғамдық бірлестік өкілдігінің мүшесі. Қазір бірлік пен ұлтаралық келісім құндылықтарын насихаттау бағытында кешенді жұмыстар іске асып жатыр. Қазақ ұлттық гимні, Әзербайжан ұлттық гимні, орыс, неміс, еврей. Сөйлесе. Грузин ұлттық гимні, тау халқы ұлттық гимні. Көп айтады, ассамблеяда ақша төлей ма деп, айлық бере ме? Жоқ. Ақша үшін емес, өзіңнің ләззатың үшін жұмыс жасаған келеді ғой. Қоғамдық жұмыстармен өзімнің қалауымен және де мектептің іс-шараларына қатысып, жан жақты өзімді көрсеттім. Қоғамдық жұмыстар елді көркейтетін игі бастаманың бірі. Себебі халық біріксе ғана мемлекет тұтастығы берік сақталар айқын. Дегенмен қыруар шаруаны атқара жүріп, спортқа да көңіл бөліп ден қою маңызды. Құрметті көрермен, біздің кейіпкеріміздің жан жақтылығын көрген шығарсыз. Менің қолына келін кілеметр. Ал ол болса, кішкентай үстел төйнесінен кәдімгідей шебер. Рухсора, сіздің хоббиіңіз ғой, ә? Үстел теннисі балалық кезінен ойнап келе жатқан хоббиім. Мектеп кезде өте сүйіп ойнайтынмын. Рухсора, енді айтып жатырсыз ғой. Ақтау өзіне әсемдігімен, табиғаттың әсемдігімен әсіресе, баурап алды. Үш жылдың ішінде кәдімгідей ғашық болдыңыз бұл қалаға. Десе де бұл қалада жалғызсыз. Ет жақындарыңыз бәрі жетісайда. Иә, бауырларым бәрі. Әрине сағынам, мен жалпы 4 жыл оқу орды алыста үй жағымнан, яғни Қостанай облысында оқығансын, алыс жақта үйреніп қалдым.
Ақтауда үйге жақын емес, Шымкентке, Түркістан облысына мүлдем жақын емес, сол себепті үйреншік жақтай телефон бар. Аламыз, хабарласамыз, сағынышымызды басып аламыз. Дегенмен телефонмен сөйлескен бір басқа. Отбасымен жүзбе жүз кездесудің әсері тіпті бөлек. Қысқа мерзімдік демалысқа келген Рухсора қазір сағынышын басып ата-анасымен қауышып жатыр. Жетісай жеріндегі шаңырақпен жақын танысу үшін біз де бұл топыраққа табан тіредік. Атам жас кезінде мен 3 немесе 4 жасымда қайтыс болған мен әлсін-әлсін есімде, қатты есімде жоқ атам. Бірақ қазіргі күнге дейін айтып өтеді, атам осындай кісі еді, еңбекқор кісі еді. Ұлы Отан соғысына қатысқан, бірақ ауыр соққы алып, содан бері жаны ауыр жүрді. Одан кейін ем жоқ аурумен ауырып дүниеден озды. Ал әжем қазіргі таңда шүкір Аллаға бар көздірі. Ол кісі сол ауылда басшымыз бәріміздің. Мен әжемнің қолында өстім десем де болады. 9 сыныпқа дейін. Себебі 9 сыныптан кейін әкем басқа қалаға жұмыс барысын кетіп қалған кезде мен анама қарайласып көмектестім. Оған дейін әжемнің қолында өстім. Сол себепті кейде әй, әжесінің қаза, әжесінің немересі деп айтады. Әжесіне ұқсаған деп. Басқа қалада жұмыс жасайым деп айтқан кезде әкем қарсы болған емес, шешем де қарсы болған емес. Қазақстанның болашағы ол жастардың қолында деген ол әкемнің қазіргі таңдағы жалпы өмірдегі позициясы. Біз жете алмаған армандарымызға, біз жете алмаған еңбектеріміз, сіздер жетіңіздер деп айтады. Әлі күнге дейін. Ұзынша келген көше Құрманғазы атындағы, енді біз кейіпкеріміздің үйіне келіп те қалдық. Қазір енді аптап ыстық. Көшенің бойында адамдар көрген жоқпыз. Себебі сол ыстық кезінде, енді итальянша сиеста дейді ғой. Мүмкін дәл осы елді мекенде де тура осындай салт дәстүр бар шығар, жаңағы түсте ұйқы немесе енді оның барлығын біз кейіпкерлеріңіздің өзінен сұрайық. Міне дәл осы ғой біздің діттеген жеріміз. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Біз жеттік Рухсора. Ақтауда бір кездесіп едік. Енді мінекі дәл зәулім ғимаратта үйіңізге де келіп қалдық. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Енді менің анам. Мен Алла боламын. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді жетісайға алғаш келуіміз. Өте ыстық екен. Бірден ыстық басты. Бірақ сіздер үйреніп қалған шығарсыздар, иә? Бізге солтүстікке барсақ, суыққа көп шыдамаймыз. Ыстыққа үйреніп қалғанбыз барлығымыз. Иә. Анаңыз негізі дәл осы елді мекеннің тумасы, иә? Осы жерде туған ба? Арғы ата-бабаларыңызда дәл осы жерде туған ба? Иә, осы ауылда. Осы ауылының қызымын. Иә. Осы көшенің? Осы көшенің келінімін. Өмір салты қалай болып жатыр? Ал, кірейік. Кірейік. Бұл енді қара шаңырақ. Солай ғой? Иә. Өзіңіз келін болып түскен кезіңізде дәл осы үйге кіріп бердіңіз? Енді қалай? Жоқ, жоқ. Біздер бөлек шықтық. Бірінші, мына екі үйден кейін, мені қайын енем, қайын атам, бәр қайын жұртым мынау көшеде бәріміз. Мен 9 жыл енемнің қолында тұрдық. Балдарым мектепке барды. Енем менден кейін қайнымға біздер келін түсіргенде кейін біздер бөлек шықтық да. Еңбек етіп сол мына шаңырағымызды ата-анамыздың Алланың қолдауымен көтеріп жатырмыз. Сіз болсаңыз қазір енді еңбек демалысына келіп, иә? Анаңыздың қасында 9 ай ар жақта жұмыс істейді. Сағынасыз ба? Е, конечно, сағынамын. Үлкен қызым ғой. Иә. Жүріңдер. Жүріңдер. Жүріңдер, жүріңдер. Осы ауылда туылғанмын, 76 жылмын. Ата-анам 10 перзенті, мен 9-мын. Көпбалалықтың отбасыдан үлкен болғанмын. Әке-шешем еңбекқор, рабочий еді. Папам бар. Әлі 90-ға кірген папам бар. Мамам жоқ. Ағайындар, туысқандар осы ауылда. Мен өзім орыс мектебін бітіргенмін. Күйеуім мектеп орыс мектебі осы ауылда бірінші орыс мектеп еді. Бұл елді мекен тынымсыз тіршіліктің түтінін түтеткен жандардың мекені. Шаңырақтың отағасы Асалбай Ақмұратұлы да еңбек адамы. Қолы шебер азамат құрылыс саласында. Аймақтың сәнін келтіріп, дамуына үлес қосып келеді. Мал және егін шаруашылығымен айналысады. Перзенттерін оқыту жолында аянып қалған емес. Бүгінде соның нәтижесін көріп отырғанына қуанады.
біздер оңыстықта тұрамыз ғой. Немен араласамыз? Андай, мал шаруашылығы, мақта егеміз, қауындар біз егеміз, ұсташылығымен араласады. Бәрісі еңбекқор, балдарым бәрісі біреу оқуда, біреу жұмыста, звандап тұрам. Азанда бірет звандасам, кішкез бірет звандайым. Жақсы тұрдың ба деп, тамақтардың ба, ашың тоқ ба деп сұрады, денсаулықыны сұраймын. Заманға қарап не қылдық қой біздер, оқысын дедік. Папасы оқымаған, мен өзім оқымағанмын. Балдарым заманға қарап оқысын дедік, жұмыссын дедік неге. Енді әрбір атана үшін балаға берілген тәрбие ақталса екен деп тілейді ғой негізі. Сіздің енді еңбегіңіз, тәрбиеңіз ақталған сияқты, иә? Қаншама мадақтап. Иә, мені балдарым. Иә, дұрыс. Мені балдарым, жетекстерім, мыналар барысы, победалар барысы, грамоталар. Рухсоранікі. Төртеу рекам. Ең құндысы қайсысы Рухсора сіз үшін? Ол жерде ең құндысы менде қазақ тілі пәні бойынша. Басқа ұлт өкілдерінің арасында екінші дәреже. Республикалық олимпиада, иә? Иә, екінші орын алып келген. Ректордың қолынан. Күшті, 2018 өтті. 2018. Алға қойған мақсат көп, ниет көп. Сол үшін бірінші әуелі алла күш қуат берсе, ары қарай ата-анамды қуантуға, бастарын жерге қаратпауға тырысамын. Менің жетістігі көп әпшемнің. Жақсы оқыған ол мен 11-ші класына грант боп бітірген Арқалық деген жерге түскен еді. Алланың қалауымен мақтан етем, әр жерде мақтан тұтам. Сабақ сұраған кезде сабақ әпшем көмектескен. Домашы заданиямды ол көбінесе оны неғып беретін болған. Оны апайлар бірінші осы еді білетін болған. Оны Айша апай деген апай болған. Маған сабақ берген. Әпшемнің жетекші болған ол кезде. Сразу ол кім орындаған білетін мұқыған өші. Мен, мұна әпшем орындаған ғой деп айтатын етті. Маған еміз бағаны астына әпшемнің рұқсораның бесі деп жазы жеретін болма. Сонда оқылар болма. Қазір енді мұна ауылдағы тірлікте, үйдегі тірлікте әсіресе қазір. Ата-анаңыз ғой, е? Е. Оның ішінде енді ананың жөні бөлек. Бірақ осыған дейін мектепте оқып жүргеніңізде енді сіздер де атсалысқан едіңіздер ғой, иә? Жүгері өсіп жатыр. Иә, мына жүгері, жүгері егілген, да, екінші жүгері, себебі бұл қартоптың орнына егілді. Мысалы, солтүстікте қартоп бір рет егілсе, бізде екі-үш рет егіліп теріліп, біз бір рет қартоп егіп теріп алдық, екінші рет орнына жүгері ектік. Ең қашан өседі ол? Бұйырса, бір екі ай шамасында өсіп қалады, осындай дәреже, осындай бошаң болып қалады. Ал қазір мынау екі аптадай уақыттан кейін біз уже теріп аламыз. Бұл енді үйге қала ма, әлде сатасыздар ма? Біз үйге, тауыққа, жемге, малға егеміз. Өзімізге дейсіз бе? Өзімізге, иә. Ал мында уже қызанақ, не бар, тамаққа не керек, соның бәрі өзіміз егеміз. Жоқ, жақсы ғой, табиғи таза өнім. Әрине, ол да жақсы. Сатып алмайсың, қалтаңда қалады. Өзім автоэлектрикпін, жеке кәсібім бар. Жұмыс істеймін күндізгін. Әр спортсмен Түркістан облысының жекпе-жек бойынша, ересек жекпе-жекте төлесемін. Күндіз жұмыс істейміз, кешкі таман спортзалдамыз. 2 сағат, 3 сағат тренировка істейміз. Алаш Прайдта өнер көрсеткім, Түркістан жекпе-жекінде 60 килода өнер көрсеткім балаларымыз. Осы ауыл бірінші неміс ауыл еді. Союз Прайдты, андай, атам мына поселогыны, Красная Звезда еді ғой. Кен неміс поселогты, бәрісі көшіп кетті. Мен өзі кластастарым, қазақ бұған орыс, неміс, орыстар Россияда. Немістер Германияда. Әрбір жыл келеді, қазақтар тұрады, тәжіктер, орысан бар, бірақ жақсы тұрады. Бір-біреге бауыр басып тұрады, андай ұлтыны бүлмейді. Ауылда болған соң егіншілік, шаруашылық болған соң қауынға, қарбызға шығамыз. 42-ден бастап мақта теру басталады. Атанамызға ауырлық түспесін деп өзімізде жұмыс істеп
көмектесеміз. Демек, жастарға да, я, но мектеп оқушыларына да былай атсалысуға болады екен, я? Я. Ауылдық жер ғой. Ауылдық жер болсын, я. Оның үстіне мына еңбек негізі, адамды адам ететін еңбек қой. Әрине. Иә. Мхм. Сөйтіп жақсы біршама не ақша жинала ма? Жинар, студент болсаң. Оқимыз, келеміз, жазда келіп, жұмыс деп, өзімізге киім, өзімізге әрине, үйдегілерге де көмектесеміз. Ең кішінім Ақмұратов Акмал, 18 жаста, осы жылы, ораза айында Алла Тағала ниетімізді қабыл етті ме? Рамазан айында хабарлама келді. Осы Ақмұратов Акмал ініңіз грант болды Алматы қаласына, Египет университетіне деп, бірінші қазіргі таңда бірінші курс студенті исламтану мамандығына. 24-7. Қайдасың, не істеп жатсың, емтиханың қалай болды, сессиян қалай болды, тапсырдың ба, неше балл алдың. Басы, енді екеуде грантта оқиды, басы өз пәніңді сүйіп оқы, жақсы көресің бе өз мамандығыңды. 11-ші сыныпты бітірген кезде мен өте күйбелең адаммын шындығында. Қатты уайымдаймын. Сол себепті екеуін қатты уайымдаймын әрқашан. 24-7 үйдесің бе, қайдасың, жатақханадасың ба, не істеп жатсың, оқуыңнан келдің бе, емтиханға дайындалдың ба деп үнемі сұрақтарды қойып жатам. Хабарын біліп. Жұмыс істеймін деген әрқашан бәрі адамға жұмыс бар, жас кәрісіне қарамайды. Бас аман болса, қолынан келмейтін істің өзі жоқ. Адам тіршілік істесе, өмір сүремін десе, тірі жанға бір нәрсе істеуге болады. Іргелі әулеттің бұлжымас қағидасы адамгершілікті ту етіп адал жүру. Егемен еліміздің сан саладағы жетістігіне үн қосу. Мемлекеттік тілді жас өрендерге үйретіп жүрген кейіпкеріміз Рухсора Асалбайқызының да діттегені бір асыл мақсат. Тілдің тұғырлы, ділдің тұнық, болашақтың жарқын болуы. Әлі күнгеден енді үйренеріміз көп қой үлкендерден. Солардың сабағына қатысып отырып, мен көп тәжірибе алғым келеді. Әлі де алда көп шәкірттерді қазақ тілінде үйреткім келеді. Қазіргі таңда жаман емес, шәкірттерім қазақ тілінде жетік білмесе де, бірақ сүйеді. Патриоттық сезім оята алдым, қазақша сөзге үйрете алдым деген ойдамын. Жарық көрмей ұзақ жатсаң да кен тілім. Таза, терең, өткір, күшті, кең тілім. Тарап кеткен балаларыңды бауырыңа, бір қолыңмен баура баларсың сен тілім. Шаңырақ мүшелері тату болса, отанның да керегесі кең, оғы берік. Әр адам өзінің арман мұратына адал болғанда ғана асулар алынады. Бүгінгі жүздесуден біз дәл осындай ой түйдік. Келесі жүздескенше, күніңіз сәтті өтсін.